Өзгеде жақан жаңалықтармен жалғастырамыз. Үндістанның оңтүстігіндегі Керала штатында лай көшкінінен қаза тапқандар саны 166-ға жетті. Тағы талай тұрғын жоғалып кеткен. Дегенмен мыңнан астамы құтқарылды. Мұнда кеше таудан көшкен лай мен тасқын су, шай плантациялар мен шағын қоныстарды басып қалған. Жергілікті биліктің мәліметінше трагедияға бірнеше күн бойы толастамаған жаңбыр себеп. Нөсер жауын бүгін де жалғасуы мүмкін. Сондықтан іздеу-құтқару операциялары тағы да тежелет деген болжам бар.